Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kımbatlı balalar, biz bugün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin ömür bayanı turalı sabahlarımızda odan ere jalgastıramız. Osıdan aldıngı sabahımızda biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ga ол Меккеде болған кезде мүшриктер қатты азаптар көрсеткендігі. Әрі оның көкесі Абу Толиб қайтыс болғаннан кейін. Әйелі Хадиджа анамыз Аллаху разы болсын қайтыс болғаннан кейін ол Таифқа барғандығы. Және сол қалада сол қаланың басшыларына исламды қабылдауды ұсынғаны. Бірақ олар оған жауап бермегендігі. Керісінше Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямды қорлап, сол қаладан таспен ұрып, қуып жібергендігі. Яғни Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям не сондай. Аяғы жарақатталған күйінде қайтып бара жатқан кезде оған періштелер келгендігі. Және жындар сондай-ақ келіп, оның Құран оқығанын естіп, сөйтіп өздерінің қауымдарына барып, оларды исламға шақырғандығы туралы. Одан кейін Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям Аллах Тағала оны осы қиыншылықтарға сабыр етіп төзіп жатқандығына жұбату және оның мәртебесін көтеру және оның ұлылығын паш ету әрі осы іс бәрібір түбінде жеңіске жететіндігі соны оған көрсету үшін Аллах Тағала оны денесімен және оның жанымен Әл-Ақса Иерусалимдегі Әл-Ақса мешітіне алып барғандығы және сол жерде ол басқа пайғамбарлармен бірге намаз оқығандығы содан кейін ол бурақ атты жануардың үстінде Жәбірейілмен бірге жетінші аспанға дейін көтеріліп сол жерде Аллах Тағала онымен сөйлескендігі және оған 5 уақыт намазды парыз еткендігі туралы сөйлескен болатынбыз. Дұрыс па? Ал енді бүгін міне Меккеге қайтып оралғаннан кейін Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір сәтке болса да өзінің миссиясын, яғни адамдарды ақиқат дінге шақыруын тоқтатпады. Ол осы Меккеде тұрған кезде арабтар қажылыққа келетін. Yani müşrik Araplar қажылық жасайтын. Бірақ олар қажылық жасаған кезде құттарға да құлшылық ететін. Қағбаны тауап жасайтын. Бірақ сол орайда сол қағбаның іші сырты құттарға мол болатын. Небір мүсіндер болатын. Олар өте көп болатын. Әрбір тайпаның өзінің мүсіні болатын. Тіпті кейбір тайпаларда бір-екі мүсіннен болатын. Міне олар осындай қажылыққа келген жылы. Және олар Оказ деген жерде жәрменке болатын. Соған келген кезде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям пайдаланатын. Оларға жеке-жеке исламды насихаттайтын. Оларға баратын. Оларға Аллаһтың дінін, яғни өзінің Раббысының сөзін жеткізуге тырысатын. Бар ынта ыждахатын қосатын. Және егер олар исламды қабылдаса, онда оларға жәннат болатындығын уәде ететін. Бірақ оның шақырғанына, оның осы исламды қабылдауға деген ұсынысын бірде бір тайпа қабыл етпеді. Әрі осы сый құрметті, осы ұлы мәртебені, яғни Аллаһтың елшісіне көмек беру мәртебесін, Аллаһтың елшісіне пана болу, оны қорғау, осындай ұлы құрметін Алла Тағала оны ансарларға алып қойған болатын. Ансарлар олар кейіннен ансар деп аталды. Бірақ алғашында олар Мединада тұратын Әл-Хаджраш пен Әл-Ауз деп аталатын екі тайпа болатын арабтардың тайпасы. Міне сол екі тайпадан болған 6 кісі оларға ислам дағуаты жетіп, олар Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға келіп, исламды қабылдап, сосын Мединаға оралды. Олар Мединаға оралғаннан кейін
adamlarды исламга шақыра берді. Шақыруын тоқтатпады. Сүйті Мәдина қаласында ислам кірмеген бірде бір үй қалмады. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам туралы әңгіме айтылатын. Адамдар сөйлейтін бірде бір үй қалмады. Олардың көбі исламды қабылдай бастады. Сосын келесі жылы Меккеге 12 ер адаммен, әлгі ансарлардан, Хазрадж және Ауз тайпасынан болған 12 ер адам келді. Олардың бесеуі әлгі бірінші пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға істеген иман келтірген, онымен кездескен исламды қабылдаған 6 кісі бар еді ғой. Соның бесеуі міне сол кісілер еді. Олар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға Ақаба деген жерде Меккеде ант берді. Ол қандай ант болатын? Ол егер олар Аллахқа ешкімді серік қоспау. Ең біріншіден Аллахқа ешкімді серік қоспау. Және олар өздерінің ар намыстарын, арлығын қорғау. Яғни зина жасамау. Сондай жаман істер жасамау. Әрі осы ант Әл-Мумтахана сүресінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам әйелдерден алған ант. Сол антты осы ансарларда берді. Не содан кейін олар Мединаға қайтты. Содан кейін тағы бір жылдан кейін ендігі кезде пайғамбарымызға 73 ер адам және 2 әйел кісі келді. Олардың барлығы мұсылман болатын. Және олар олар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға ендігі кезекте оны қорғайтындығы туралы. Және қорғағанда қандай қорғайды? Өздерінің отбасыларын, әйелдерін, балаларын және өздерін қандай қорғайтын болса, Аллахтың елшісінде дәл солай қорғаймыз деп ант берді. Содан кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам және оның сахабалары сол кездегі иман келтірген. Оларға барып, олардың ішінен 12 басшыларын тағайындады. Олардың ішінен 12 адамды соларға басшы етіп тағайындады. Міне осылайша Мединада ислам таралғаннан кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзінің сахабаларына ендігі кезде мүшриктердің азабынан құтылу үшін Мединаға хиджра жасауды, яғни қоныс аударуды бұйырды. Хиджра деген не ол? Хиджра деген жай қоныс аудару емес. Хиджра деген ол ұлы ғибадат. Яғни адам Аллах үшін және оның елшісі үшін өзінің бұрынғы тұрып жатқан көпір елін тастап неге барады? Мұсылман еліне барады. Өйткені Медина адамдардың көп ол жерде исламды қабылдаған болатын. Ол жері ислам елі болды сол кезде. Ал Мекке мүшриктердің қолында болатын. Сондықтан да олар Меккеден Мединаға қоныс аударуға пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бұйырды. Әрі алғашқы кезде сахабалар жасырын түрде бірте-бірте келетін, топ-топ болып, яғни көп емес, бір топ адам, бір топ адам болып. Ең алғашқы Мединаға хиджра жасаған адам ол не Абу Сәлема, немесе Мусаб ибн Умайр деп айтады. Бірақ Мусаб ибн Умайр деген жас жігіт пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның кезінде өте бай атақты семьяның жігіті болған. Ислам қабылдағаннан кейін оны ата анасы, туған туысқаны одан бет бұрды. Егер сен исламды тастамасаң, онда біз саған қарамаймыз деді. Сөйтіп ол дымсыз қалды. Ерке өскен бала жігіт еш нәрсесіз қалды. Сөйтіп ол аш болатын. Киімдері тіпті оның жетпейтін оған. Міне сол Мусаб Құранды жаттайтын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан бас тартпады. Сөйтті де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам оны Мединаға жіберді. Адамдарға мұғалім болу үшін, адамдарға Құран үйрету үшін.
Әрине, сол Мединадағы адамдардың, көп адамдардың ислам қабылдауында оның да үлкен үлесі болды. Содан кейін сол Мусаб Аллаһтың жолында қайтыс болған кезде оның үстіндегі киімі, яғни кебін жасауға аяғын жапса, басы ашылып қалады. Басын жапса, аяғы ашылып қалады. Сөйтіп оны жерлеген кезде оның аяғын қамыспен жапты. Не сондай ұлы сахаба сол кезде Мединаға алғашқы болып көшіп, сол жерде исламды таратып, адамдарға Құран үйреткен екен. Аллах оған және басқа да сахабаларға разы болсын. Міне осылайша Мединада ислам тарады. Кейін Аллах Тағала өзінің елшісіне де Мединаға көшуді рұқсат етті. Ол Меккеден Рабиул-Ауаль деген ай ғой, соның дүйсенбісінде шықты. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның жасы 53-те болатын. Онымен бірге Абу Бакр, ең жақын досы, мұсылмандардың бір ауызды келісімі бойынша пайғамбардан кейін ең жақсы адам, пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам сүйіктісі, серігі, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның кейінгі ең бірінші мұсылмандардың халифасы болған Абу Бакр онымен бірге жолда жол серік болды. Сонымен қоса Амир ибн Фурайха және Абу Бакрдың, яғни осы Амир ибн Фурайха деген сол Абу Бакрдың еркіндікке жіберген бұрынғы құлы болатын. Мауля деп айтылады араб тілінде ол. Енді ол еркіндікке жіберген құл, ол жай біреу болмайды. Ол оның адамның несіндей болады, өзінің туысқандай болады. Тіпті қайтыс болса ол адам, ол өзінің бұрынғы иесіне мирас қалдырады. Сондай жақындықта болады. Оны мауля деп айтады екен. Әрі оларға жол көрсететін Абдуллах ибн Урайқит әл-Лейси деген кісі болды. Аллаһтың елшісімен Абу Бакр алғашы Меккеден шыққан кезде олар Мединаға қарай жол алмады. Өйткені Меккенің мүшриктері оны тапқан адамға, өлтіріп болса да, тірі болса да алып келген адамға олар өте үлкен сый тағайындады. Көп түйе береміз деді. Кім соларды тауып алып келсе деді. Сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам алдымен Меккеден шыққаннан кейін Мединаға қарай жол алмады. Ол оңтүстікке қарай кетті. Сөйтті де сол жерде Саур деген тауда соның бір үңгірінде Абу Бакрмен бірге 3 күн болды. Бірақ мүшриктер олардың ізімен сол жерге де барды. Сол үңгірдің есігінің алдында тұрды. Бірақ Алла Тағала олардың көздерін сол кезде пайғамбарымызды көрсетпей қойды. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам олар оны таппағаннан кейін өзінің жолдасы Абу Бакрмен бірге, жолдастарымен бірге олар Мединаға қарай теңіздің жағалауымен жүріп жетті. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Мединаға қалайша кірді? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзінің жолдасымен Мединаға Рабиул-Ауал айының дүйсенбі 12-ші жұлдызында кірді. Және ол Мединаға келгеннен кейін Құба деген жерде тоқтады. Және ол Мединаның жоғарғы жағында болатын. Және алғашқы ол тоқтаған жер ол Амр ибн Ауфтың несі болатын, соның тайпасы болатын, соның руы болатын, соның елі болатын. Және пайғамбарымыз сол жерде 14 күн болды, тоқтады. Ол жерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам не істеді? Ол кез келген жерге баратын болса, ол ең алдымен ол жерге мешіт салатын. Не сондықтан да Құбада ол өзінің Мединадағы ең алғашқы мешітін салды. Ибн Умар деген сахаба, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сол Құба мешітіне сосын Мединада өзінің мешіті, пайғамбардың мешіті салынғаннан кейін Мединаға барды ғой, сол жерге қоныстанды ғой.
Бірақ ол құба мешітіне әр сенбі сайын баратын. Әр пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам құба мешітіндегі намаз ол кіші қажылық умра жасаумен тең деп айтатын. Содан кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам 14 күн әлгі құба жерінде мешіт аяқталғаннан кейін салды. Ол өзінің түйесіне мініп жолға шықты. Оны адамдар, яғни Мединаға, Медина тұрғындары оны алдынан шығып, әлгі түйенің жүгенінен ұстап, бізге тоқтаңызшы, о Аллаһтың елшісі, бізге тоқтаңызшы, о Аллаһтың елшісі деп. Ол болса, өзінің түйесіне адамдарға жіберіңдер оны, кеспеңдер, өйткені ол өзі жүріп жатқан жоқ, ол жоғарыдан әмір алып жатыр деді. Кейін сол түйе қазіргі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның мешіті бар ғой. Дәл сол жерге барды да тоқтады. Тізе бүкті. Әрі сол жер қазіргі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның мешіті тұрған жер Сахил мен Сухайл деген атты Наджар тайпасынан болған екі кішкентай баланың меншігіндегі жер болатын. Кейін ол осы жерде Абу Аюб Аль-Ансари деген кісінің үйінде қоныстанды. Міне қонды уақытша. Сөйтті де, міне дәл осы жер әлгі екі баланың меншігінен сатып алынды. Сөйтті де, ол жер тазаланып, сол жерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям мешіті салынды. Және ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям ол мешітті салынуында өзі өз қолымен қатысты сахабалармен бірге. Бұл мешіт ең алдымен жай топырақтан болатын. Балшық илеп, содан кейін құрма ағашының діңгектерінен бөрене және оның әлгі бұтақтарынан шатыр істеп сол жабылатын. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сол мешітінің қабырғасына пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның өзінің және әйелдерінің үйлері қоса салынды. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сол өзінен үйінен шыққан кезде мешітке кіретін есігі. Яғни үйінен шыққан есік мешітке кіретін. Сөйтіп сол мешіттің айналасында басқа сахабаларда өздеріне үй салатын болды. Абу Бакр, басқа да сахабалар. Әрі сол мешітке ең жақын бөлме, ең жақын бөлме ол Айша анамыздың бөлмесі болатын. Және жетай өткеннен кейін ол Абу Аюб Аль-Ансаридің үйінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам 7 ай өмір сүрді. Сөйтті де ол мешіттің жанында салынған өзінің үйіне көшіп барды. Міне осы бүгінгі сабағымыз аса жоғары Раббымыздан бізге пайдалы білім беруін, қабыл болатын амал беруін және осы білімдерімізге бізге амал етуімізді сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сүннетіне ілесіп Аллах тағаланың лайықты құлдары болуымызды нәсіп етуін сұраймыз. Субханак Аллахумма бихамдик, шаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илайк.